Біз Мейірім мүгедектер қоғамдық бірлестігі Де-факто FM инклюзивті ақпараттық порталы оқушылар сарайындамыз. Бүгін Мәдениет және ақпарат министрі Аида Балаева Жетісу облысында кездесу өткізді. Енді біріншіден жаңа бұқаралық ақпарат құралдары айттым ғой, бізде қазіргі қолданыстағы заң ол ескірген. Сондықтан қазіргі жаңа технологиялар, жаңа коммуникациялар олар сол заңда ескерілмеген, сондықтан олардың жауапкершілігі жоқ.